Армысыздар, қадірменді көрермен, алдау қоспай, адал еңбегін сатқан адам, қазақтың нақ әулиесі сол дейді кемеңгер Абай. Яғни әрбір істе адалдық, әділдік және шыншылдықтың болғаны абзал. Бүгіннен бастап көрерменге жол тартқалы отырған жаңа бағдарламаның да мақсаты адам бойында кездесетін осындай ізгі қасиеттерді насихаттау. Ал алғашқы хабарымыздың қонағы Жетісу адалдық алаңы жобалық кеңсесінің басшысы Аманжол Жазықбаев мырза. Қош келдік. Студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Көрермендерімізге түсініктірек болу үшін бірден осы Жетісу адалдық алаңы жобасына сипаттама беруден бастасақ. Бұл жобаның мақсат мүддесі қандай? Бәрекелді, рахмет. Енді бұл игі бастамамыз өзінің ары қарай табысты жеңісіне жетсін деген тілек. Ең бастысы бұл енді Жетісу адалдық алаңы өзінің атауында тұр ғой. Мынау біздің еліміздің тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2018 жылы дәстүрлі осы Қазақстан халқына тұрғындарға жолдауында сыбайлас жемқорлықтан ада өңірлер деген бір тапсырма бар еді. Соны жүзеге асыруда бізде мынау еліміз бойынша ең алғаш болып бүгіндегі Нұрсұлтан қаламызда осы адалдық алаңы деген жобалық кеңсе жүзеге асырған. Мынау агенттіктің бастамасымен пилоттық жоба ретінде жүзеге асып өзінің тиімділігін көрсетіп сол негізде 2018 жылдан бастап осы барлық еліміздің барлық өңірлерінде осы жоба жүзеге асын деген бастама алып бізде де біздің тарапымыздан бұны да біздің облыста да қолдау тауып Амандық Абасұлының қолдауымен осы жоба бізде 2018 жылдан бері өз жүзеге асып келе жатыр. Жобаның басты мақсаты бұл мынау үш бағыттан тұрады. Тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың алдын алу, жою, осы қарапайым халыққа қолайлы жағдай жасау және қоғамдық мониторинг жүргізу және осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға үгіт насихат жұмыстарын жүргізу. Міне осы үш бағытқа бағытталған. Оның бірінші бағыттың ішінде жаңағы тұрмыстық сыбайлас жемқорлықтың алдын алу дейміз ғой. Бұл көбіне тұрмыстық сыбайлас жемқорлық дегеніміз қарапайым халықтың күнделікті мынау мемлекеттік мекемелер мен мемлекеттік қызмет алуда түйіндесетін жерлеріндегі туындайтын мәселелердің алдын алу деп сол білім саласы, денсаулық, сәулет және қала құрылыс, жер қатынастары бар осы бағыттардағы мәселелерді қарап зерделеп бұл жерде енді басты бұл жобалық кеңсенің өзге мемлекеттік мекемелерден өзге ұйымдардан басты жетістігі бұл жаңағындай жылдам әрі тез жеңістерге жету дейді ғой. Мәселені формальдық жұмыстардан ауытқып бірден мәселе анықталды. Ол осы адалдық алаңы жобасының алаңында қарап бірден келісімге келіп мәмілеге қоғамдық ұйым өкілдерін тыңдап мемлекеттік мекемелердің жауабын сол жерде сол мәселенің түйінін шешіп бірден жеңіске жетіп халыққа қолайлы жағдай жасау басты мақсаты осы тез және жылдам жеңістерге жетіп халыққа қолайлы жағдай жасау болып табылады. Тамаша. Жаңағы айтып отырмын ғой жоба 2018 жылы Нұрсұлтан қаласында басталып 2018 жылы бізде осы Алматы облысында желтоқсан айында сыбайлас жемқорлыққа қарсы ол кездегі сыбайлас жемқорлыққа қарсы мемлекеттік қызмет агенттігінің басшысы бүгінде біздің төрағамыз Шпекбаев Алик Жатқанбайұлы келіп осы жерде осы Алматы облысының әкімі Амандық Абасұлы Баталовпен бірге осы жобаның меморандумына қол қойып атауы Жетісу адалдық алаңы болып аталып облыс әкімдігі ғимаратының бірінші қабатынан бізге арнайы кеңсе бөліп оны жабдықтап ол жерде осы жобаны жүзеге асыратын жаңағындай азаматтардың мәселесі шешіліп осы жерде осындай көбең көлемде осы ашылу рәсімі өткен болатын. Сол жылдан бері бізде осы 2018-ден бері бүгінгі уақытқа дейін осы жоба өзін жүзеге асып келе жатыр деймін түрде. Олай болса енді сол бір тарихи сәттен бізде бейнематериал сақталған. Әрине. Рұқсат болса көрсек бірге. Иә, бәрекелді. Иә, режиссерларымыз ұсынса бізге. Талдықорғанда жаңа кеңсе ашылды. Жетісу адалдық алаңы деп аталады. Алматы облысы әкімдігінің бірінші қабатында дәл жоғары қабаттарға көтерілер баспалдақ пен лифтінің тап аузында кеңсесіне кіріп бара жатқандар үшін хан босағасына ілінген аяз бидің шапанындай ескерту алаңы. Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің жаңа жобасы Астанада ашылғантын енді аймақтарда қолдау тауып жатыр. Кеңсе жеті түрлі бағытты қамтиды. Білім,
денсаулық, әлеуметтік қорғау, сәулет, қала құрылысы, жер қатынастары, мемлекеттік кірістер, сот және құқық қорғау салалары және бірінші басшылардың жеке жауапкершілігі. Адалдықтарына алаңдағандар осы алаңға келсе болғаны. Әлік Шпекбаев жылт еткен жемқорлық фактісі қараусыз қалмайды деп сендірді. Айтуынша жоғарыдағы жеті салаға да сандық технология қауырт енгізіліп жатыр. Цифрландыру жемқорлықты жоюға сеп. Кеңсені құрашып қоймады, құрылымдар басшыларын тыңдады. Артынша агенттік төрағасы мен облыс әкімі жетісу адалдық алаңы жобасының жарғысына қол қойысты. Бұл мемлекеттік қызметтегі жаппай және жан-жақты өзгерістің бір парасы дейді Алик Шпекбаев. Мемлекеттік қызмет кәсіби стратегиялық деңгейден инновациялық санатқа қадам басты. Талапта күшейіп жатқанын қаперге салды. Ең біріншіде осы сыбайлас жемқорлықтың қарсы мәдениетін қалыптастыру. Адамдардың сана-сезімін өзгерту. Аманжол Мырза, енді кеңсенің ашылуын тағы бір мәрте көрдік. Облыс басшылығының қатысуымен ашылып жатыр екен, заңды сұрақ туындайды. Бұл кеңсенің құрылымдық жүйесі қандай, қандай мамандар топтастырылған? Жақсы, өте жақсы сұрақ. Бұл жерде енді құрылымдық жүйесі дейміз ғой, жаңа өздеріңіз көрдіңіздер. Агенттік төрағасымен біздің облысымыздың бар Амандық Аббасұлы осы біздің жобалық кеңсенің жарғысына қол қойды. Ол жерде жарғыға сәйкес бұл жобалық кеңсенің жаңағы жетекшілері бар. Бұл бірінші жетекшінің бірі облыс әкімінің әлеуметтік сала бойынша орынбасары бүгінде Батыржан Құлаймергенұлы. Және де қосымша жетекшілері бар. Бұл облыс әкімі аппаратының басшысы Төлеген Қапсалықұлы. Және де осынау агенттіктің Алматы облысы бойынша департаментінің басшысы Ернар Әпсейітұлы. Осылар бізге қосымша жетекшілер болып жаңағындай бекітілген. Одан бөлек енді осы жобаның басшысы ретінде мен. Және де бізде осы бағыттарға жұмыс атқаратын қосымша үш қызметкеріміз бар. Бұл жаңағындай біздегі осы ішкі саясат басқармасының жанынан құрылған мемлекеттік мекеме ұйымнан бізге жаңағындай арнайы бөлім ашып, сол бөлімнен бізде қызмет атқаруда бүгінгі күні. Аманжол Мырза, енді бұл жобалық кеңсенің жаңағы мақсат мүддесімен таныстық. Қандай мамандар кіретінін көріп отырмыз. Сіздерге қандай құзырет берілген? Сіздер тек қана ұсыныс жасай аласыздар ма, әлде нақты бір шешім қабылдай аласыздар ма? Жақсы, бұл жерде бізде жаңа айтып отырмын ғой, жан-жақты бағыттарымыз бар. Осы біздің жобаның қазір ауқымы кеңейді. Бізде жобаның аясында, осы біздің жобамыздың аясында арнайы мониторинг топ мүшелері бар. Бұл жерде осында облысымыз бойынша қоғам белсенділер дейміз ғой, өз ойларын еркін айтып, мынау халықтың жан-айқайын айтып жүрген азаматтарды біз осы арнайы мониторинг топ деп құрып, сол жерге топтастырғанбыз. Бұл азаматтар осы ұйымдарға, мекемелерге, қандай да бір мекемелерге халықтың мәселесі туындап жатыр-ау деген жерлерге барып, мониторинг жұмыстарын жүргізіп, қандай да бір мәселені анықтап келсе, біздің мынау жаңа кеңсемізді көрдіңіздер ғой, сол кеңсемізде мынау бірінші басшылардың қатысуымен мәселені талқылап, халық қандай мәселе көтеріп жатыр, қандай жағдай бар, соны талқылап, заң жүзінде сол жерде бірден шешім тасталатын болса, шешімін қарастырып, жоқ, оны ары қарай заң аясында ұсыныс беру керек болатын болса, бізде мысалға әкімдік тарапынан жаңағы жетекшіміз Батыржан Құлаймергенұлы бар, аппарат басшымыз бар. Ал енді жаңағындай ол жерде қандай да бір қылмыстық қарау, қылмыстық тексеру мынау сол салада қарау керек болатын болса, бізде жаңағындай агенттіктің Алматы облысы департаментінің басшысы біздің жетекшіміз болып табылады. Мәселен, біз сол жерде сол кісілердің өкілдері қатысып отырады, хаттама арқылы тиісті ұсыныс беріп, ары қарай заң аясында шара қолдануға мүмкіндігіміз бар ол жерде бізде. Яғни мәселелерді толыққанды шешіп, оның бір заң аясында қарауға мүмкіндігіміз бар. Бұл жерде енді бұл жобаның тағы да айтатын несі, басты мәселесі бұл хат жазып, формальды жұмыс істейді ғой, ол заңға сәйкес қаралы мерзім бар, ондай уақыт созбай бір мәселе анықталса, хат жазып жіберіп 15 күн жауабын күтіп деген емес. Мәселе анықталды, қандай мекеме, осы мекемеге қатысы болса, сол мекеменің бірінші басшысын шақырып, оған тиесілі өзге де мекемелер болды, соны шақырып, мына мәселе мынандай болып тұр, халықты алаңдатып жүрген осы сұрақ бар, осының шешімін халыққа ыңғайлы жағдай жасау керекпіз деп, соны бірден көпке салмай, бірінші басшының тікелей қатысуымен, осы ұйым өкілдерін, қоғамдық ұйым өкілдерінің ой бөлісуімен жаңағындай тез әрі шешім шығару міне. Басты қағидаты осы. Енді өзіңіз жаңағы түрлі мәселелерге байланысты айтып отырсыз ғой. Өзіңіздің тәжірибеңізден айтсаңыз. Ел арасында ең өзекті деген мәселелер қандай?
ең бірінші туындаған мәселелер қандай болды? Өзекті мәселелер көп қой. Мынау бала бұмын дейді ғой, біздің мынау ең бұрыннан келе жатқан қай уақыт айтсын, мынау балабақша кезегі деген бізде көп болған. Соңғы уақытта өздеріңіз соңғы бір екі жылда байқасаңыз, бұл саябырлады бұл. Себебі мынау біздің осы жобаның аясында жаңа бастама, мынау бізде цифрландыру дейді ғой, цифрлы Қазақстан жобасы аясында бізде 2019 жылдың аяғына дейін 80% мемлекеттік қызметті 2020-ға 90% жеткізу керек болған. Соның аясында біз мынау жобалық кеңсемен біз ұсыным беріп, мынау балабақшаға кезекке тұруды осы электронды форматқа ауыстыру деп ұсыныс беріп, біз жоба ұсынғанбыз. Бүгінде e-jetsu.kz порталы арқылы бұл жоба жүзеге асып жатыр. Облыс әкімі Амандық Абылысына біз жобаны ұсындық. Ол кісі қолдап қаржы бөліп, ол жобамыз бүгінде жүзеге асып жатыр. Облысымыз бойынша 1000-нан аса мемлекеттік балабақшаларға кезекке тұр осы жүйе арқылы жүреді. Бұл жерде ата-анаға ешқандай да балабақшаға, білім бөліміне, қандай жерге барып баласын тіркеу қажет емес, жаңағындай цифрлы қолтаңбасы болса, сол арқылы өзіне қажетті балабақшаны таңдап кезекке қояды да, және де сол кезегін сәйкес қай балабақшада орын болса да, соны өзі көріп отырады. Және өзге ата-аналарды көріп отыр мүмкіндік бар. Бұл жерде ешқандай бас қағидат аштық демейміз ғой. Жаңағындай балабақшаның меңгерушілері де өзінде орын болса, ол орынды жаңағындай тығып, болмаса басқарса біреуді мүмкіндік жоқ. Орын босады ма, мемлекеттік қызметке кіріп, сәйкес ол жаңа порталға кіріп, орын босаған жөнінде беру керек. Ол ата-ана балабақша меңгерушісі берсе, ол бірден жаңа порталдан көрініп, кезге тұрған ата-ана орын босап деп тапсырыс беріп барлық міне. Ең өзекті мәселелердің бірі болған. Одан тағы да бір мәселе, қарапайым халық арасындағы бұл бізде жер дауы деген бір атам қазақтан келе жатқан мәселе ғой. Бұл енді біз осы жобалық кеңсенің бастардың алдында да Амандық Абасұлының өзінің бір үлкен жобасы бар екен. Үлкен жобасы, біз сол жобаны енді негізге алып өзінің қолдауымен келе жатқан жоба, соны ары қарай қазір біз жобаның аясында ұсынып жүзеге асып жатыр. Мынау геолокациялық өңірдің геолокациялық жүйесі дейміз. Бұл бастама да бізде елімізде осы бірінші болып Алматы облысында бастап жатыр. Бұл жерде жер және жер қатынастары және сәулет және қала құрылыс саласы бойынша 22 мемлекеттік қызмет көрсететін болады. Бұны біз осы жаңағындай облыс әкімінің қатысуымен бұның біз жаңағындай несін жасағанбыз көпшілікке таныстыру салтанатын. Бұл пилоттық жоба ретінде Талдырған, Текелі, Қапшағай қалаларында осы қазір тиісті келісімдерін алып жатыр. Бұл жерде ақпараттық несі бар ғой, жаңағындай оның тиісті заңды органдарынан келісімдер алып жатыр. Пилоттық жоба ретінде қосылса, бұл жерде де азаматтар бұрынғыдай жаңағындай қай жерде қандай жер бар екен біле алмай отыру деген жоқ, жаңағы жүйеге кірді. Қол жетімді. Басты бұл жер кімге берілген, қай уақытта берілген, қандай нысанда қолданып жатыр. Және қаланың ішінде қандай жер бар, мына жер бар, ол жерде бір тамашасы, бұл енді ол айтып отырмын ғой, Амандық Абасұлының өзінің тікелей жетекшілік етін қатаң бақылауымен өзінің сол кісінің ойлары. Бұл жерде үйбе мысалға кәсіпке бір жер алса, оның астында жаңа қызыл желек дейміз ғой, қызыл желегі бар, оның астында жаңағындай түрлі құбырлар жүріп жатыр ма, қандай желілер жүр, соның бәрі сол жерде көруге мүмкіндік болады. Ол жерді алып қателік көрініп, қайта айыппұл салынбайды. Оның бірде бәрі көрініп, ол жерге қандай құрылыс жұмыстарын жүргізуге болатын бәрі жазылып тұрады. Және де мынау егін жері бар, мал шаруашылық жері, бүкіліне қатысты ақпараттың бәрі ол жерде жазылып тұрады. Ашық әкімдік деген жоба туралы да естігенбіз, иә. Бұның арнайы жаңағы бірнеше аудандарда ашылуында көрдік. Осы жайлы қысқаша айта кетсеңіз. Бұл енді ашық әкімдік дейміз ғой, бұл өте бір жақсы жоба. Мынау мемлекет елбасымызды айтып кеткен мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев та келіп осы мынау жолдауларында айтып жатыр ғой, халықтың үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы мысалға. Сол тұжырымдама негізінде тағы да бұл бізде Алматы облысында Қаратал ауданында өзі мемлекет басшымыз да келіп танысқан. Мынау сервистік әкімдік дейді ғой, еліміз бойынша аудан орталығында ең бірінші болып ашылған сервистік әкімдік бұл біздің Алматы облысы Қаратал ауданында. Керемет, бұл дегеніміз мынау тағы да қарапайым халыққа қолайлы жағдай жасау. Ол жерде бүкіл әкімдіктің мынау тұрғындарға мемлекеттік қызмет көрсететін мекемелердің, бөлімдердің бәрі бір жерге шоғырланған. Келген азамат бір жерден құжатын өткізіп, қаланың ана басынан, мына басынан барып жүрмей, бір жерден бүкіл жұмысын тындырып, тиісті жауаптарын алып, ең соңында өзінің тиісті шешімін алып бір мекемеден шықты. Және ол жерде мынау open space форматындағы кабинеті шынайынек. Ол жерде жаңағындай қараңғы бөлменің жабылған есіктің артына кіріп алып деген әңгіме жоқ. Бәрі ашық, бәрі көрінеді. Ондай бір сондай бір ашықтық пен шынайылықты дәріптейтін сондай бір керемет жоба. Бұл жобада айтып жатырмын ғой, біздің облыста бірінші болып, еліміз бойынша бірінші болып жүзеге асқан
қазір өміріміз бойынша арғырай алып келе жатыр. Біздің Алматы облысы бойынша 7 аудан қаламызда бар. Талдырон қаласы, Ақсу, Райымбек, Қарасай, Қаратал аудандарында енді осылай, Кербұлақ. Бұл жаңағы орталықтың халыққа қызмет көрсету орталығынан қандай айырмашылығы? Бұл жерде енді екеуін жұмыс тиістес, жаңағындай ол жерге келеді де, қандай да бір қызметті, енді халыққа қызмет көрсету құжаттарды қазір қабылдап, жолдап отырдық мысалы. Ал кейбір мемлекеттік қызметтеріміз бізде сол ұйымдардың өздерінде қалып отырған мемлекеттік қызметтер бар мысалға. Ол бір жерден қызмет алып, екінші мекемеге ауысу жүруді емес, бір жерден бәрін бітіріп кетеді. Бір кезекпен бір мекеменің ішінен, бір ғимараттың ішінен шықпай, енді былай келгенде бір терезе қағидатындағы жүйеге келеді ғой, ұқсас жүйесі. Бірақ енді бұрын соңды болмаған ғой, біздің мемлекеттік мекемелер жаңағы жер қатынасы қаланың бір бұрышында тұрса, сәулет қалалар сол екінші бұрышында. Жер қатынастарының бір құрылыс салу үшін бір құжат алса, екіншісіне ана басына бару керек. Жаңағы содан кейін басқа бөлімдер бар, аралап жүріп, оның өзін екі үш күн уақыт кетеді. Ал бұл бір жерден кірді, бәр жұмысын бір жерден бітіріп, ол мекемеде бірінші басшыларда отырады жаңағыдай. Аманжол мырза, олай болса өзіңіз жаңа ғана айтқан алғашқы орталықтың біздің мұрағатта сақталған бейне материалын көрсек. Әрине. Ашық әкімдігі жобасы республика көлемінде алғаш осы Қаратал ауданында ашылған. Мақсаты мемлекеттік қызметті ашық көрсетіп, сыбайлас жемқорлықты азайту. Азаматтардың уақытын үнемдеу. Мұнда электронды үкімет порталы көп насихатталады. Тұрғындармен көзбе-көз байланыс күшейтіледі. Сервистік әкімдік екі қабаттан тұрады. Қала әкімінен бастап барлық сала мамандары бірінші қабатта отырады. Сәйкесінше халықпен етене жақын байланысады. Жобаны мемлекет басшысы жоғары бағалады. Ішін аралап көріп, мамандармен де тілдесті. Жаңа Қасым Жомарт Кемелұлы, жас маманнан сұрап жатыр, қай жерде оқыдың деп. Яғни бұл жерде істейтін мамандардың кәсіби шеберлігіне, біліміне баса назар аудару керек екендігінде меңзеген шығар. Олардың енді бас қағидаты бұл сервисте әкімдік келген азаматтарды бір өз үйіне келгендей болу керек қой. Сондай бір жеңіл сыпайлықпен, әдептілікпен мемлекеттік қызметкерлерге деген бүгін қойылып отырған жан жақты талап көп қой, сол талапқа 100% сай келетін азаматтар. Енді ондай жерде отырғанның өзінде адам бір қараңғы жабылған бөлменің ішінде отырса да қымталып қысылады ғой. Ашық, жарқын, сондай бір сәуле жүргеніңіз адамда сөйтіп өзінің бір келген азаматтар жүзінен нұры сәулесі төгіліп тұру керек қой. Бұл жерден жаңа айтып отырмын ғой, бізде еліміз бойынша аудан орталығында ашылған бізде бірінші болды. Енді одан бөлек ауылдық округте осындай сервистік әкімдік ашылған, тағы да бізде мынау Қарасай ауданы шемалған ауылдық округінде бізде еліміз бойынша бірінші осындай сервистік әкімдік ашылды. Ол жерде енді халық, бұл жерде біз тек қана агенттіктің жетекшілігімен бұл жұмыс бүгінде еліміз бойынша жалғасын тауып жатыр, жаңағыдай ары қарай жүзеге асып жатыр, барлық өңірлерде ашылып жатыр. Біз енді бұны тек қана осы ашылып қана қоймай, бұның ары қарай жұмысына да біз сапасына да ары қарай жұмыстың жүруіне деңгейіне де біз мониторинг жүргізіп отырамыз, қоғам ұйым өкілдерін жіберіп отырамыз, және де қазір әлеуметтік желі арқылы кісілермен сараптама жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Содан бөлек бізде мынау енді сервистік әкімдік қой, одан бөлек мынау open space форматы дейді, шынайы әйнек кабинеттегі бірінші басшылардың ол форматтағы біз жұмыс жүргіздік. Бүгінде облысымыз бойынша бізде 256 мекеме басшысы осы шынайы әйнек кабинетіне көшті, open space форматында. 256 облысымыз бойынша. Бұл бір мүмкін емес сияқты көрінетін. Мүмкін емес, бастап қалған кезде бұл сондай бір қалай, сонда мен бір қалай отырамын деген сияқты мәселелер болған. Бірақ кейіннен мекеменің ауысқан, бірінші мекеменің басшысы кейін бір сауал қойған кезде, мынау бір керемет тамаша облыс екен деп, анау тұрғындардың тарапынан сұрасақ та бұл деген басында бұған ыңғайсызданып қарады, ал қазір енді бұл қарап тұрса маңызды өте зор екен. Содан бізде мынау бірінші басшылардың мынау білім саласында әсіресе талапқа сәйкес бұрын соңды бұл назарға алынбаған мектеп басшыларының жаңағы өзінің бөлмесі, кабинет дейміз ғой, талапқа сәйкес 35 шаршы метрден аспау керек екен. Ал қабылдау бөлмесі 10 шаршы метрден аспау керек екен. Біз бұған да осы былтырдан бері мониторинг жұмыстарын жүргізіп, облысымыз бойынша бізде бірқатар көбіне білім саласының басшылар, мектеп басшылар 800-ден аса мекеме басшылар бірінші қабатқа көшірілді. Оның ішінде көбіне мектеп және колледж басшылары. Бұл енді білім басқармасының қолдауымен жүзеге асты. Яғни бұл жерде енді содан кейін жаңағы 256 open space шынайы кабинет. Оның көбісі осы білім саласында. Бірінші мектептерге қазір қаламызда барып аңғарсаңыздар, қаламыздың 90% мектептерінде осындай мектеп директорлары
мектепке кіре берісте, аузында шынырай айнектен сұл ауды сөз қалманын отыр. Атанылар кіргенде де ашық қолайлы, балалар не істеп жүр, кім келіп жатыр, кім керіп отыр, және де мектеп баршысы деген ондай бір жабық есіктің артында отыратын адам емес, сол үйімнің жүрегі ретінде көрініп тұру керек. Бір қол жетпейтін адам емес, кәдімгідей бірден кіріп, ұсыныс тілегінді айтуға болады. Ұсыныс тілегінді айтып, балалар да көру керек, келген ата-ана да көру керек, мектеп табалдырығын, болмаса басқа бір мекеменің табалдырығын аттаған адам, сол мекеменің бірінші басшысының ашықтығын көрсету керек қой. Осы форматтағы да жұмыста біз әрі қарай өз жұмысын жалғасын тауып жатыр. Бүгінде енді біз республика бойынша ең осындай алдыңғы қатарда жатқан облыстардың біріміз. Ары қарай да біз бұны жалғастырамыз, бұл жұмыс тоқтатпаймыз. Мынау енді адам денсаулығы бұл адамның жаңағы жақсы өмір сүруінің кепілі ғой, былай айтқанда. Әрине. Денсаулық сақтау саласында қандай олқылықтар болып жатыр? Біз енді денсаулық сақтау саласында біз мониторинг жүргіземіз. Бізде мынау ең бастап ұсыныстардың бірі болды, бізде мынау жедел жәрдемге қатысты ұсыныстарымыз болды. Бұл жедел жәрдемнің кешігіп келуі, ол жағынан қарадық. Енді бүгінде оған арнайы қаражаттар бөліп жағдай бәрін жасалып отыр ғой. Бір мәселе, біз айттық, біздің қолдан келетін, біз осы облыстық ішкі істер департаментімен бірлесіп, денсаулық сақтау басқармасымен бірлесіп, жедел жәрдемнің орнына көлігіне отырып, қаланшымен жүрсек, жедел жәрдемге ешқандай өзге көлік жүргізушілер жол бермейді екен бүгінгі күні. Енді оған айыппұл қарастырылған, бірақ ол айыппұлдың құны бір 5-10 мың теңге болса, бірақ ол сол көлік жедел жәрдемді бір 2-3 минутқа кешіктіріп қалған, ол одан да бір адамның өмірі сақтап қалуы мүмкін. Сондай бізде жол берді өмір сыйла деген акциясын өткіздік. Облысымыз бойынша сонда бір қатар мәселелер анықталды. Жол бермейді. Мына жедел жәрдемге деген мынау көлік жүргізушілердің сыйластығы, құрметі бүгінгі өкінішке орай төмендеп кеткен. Біз мынау департамент полиция қызметкерлерімен бірлесіп сондай азаматтар ұстап телевизияға да шығардық. Өздеріңізге айыппұлын көрсе төлеп түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, бұл бәрі әлде тоқтай жүргізіп жатырмыз. Айыппұлға тіреліп қалмау керек қой. Әрбір жүргізуші адамның өзінің санасында болу керек қой. Ол айыппұлды 10 мың теңгесін төлейді, бірақ ол жедел жәрдемді 3 минут ұстап қалған үшін басқа жақта біреудің анасын, біреудің әкесін, біреуді жетім қалдыруы мүмкін. Немесе бір азаматтың өмірін сақтап қалатын 3 минутты жаңағы азаматтың бір қаперсіздігі жаңағыдай жасағаннан сондай болуы мүмкін. Оның артында ертең зардап көп қой. Содан біз мынау денсаулық саласындағы жүргізіп жатқан жұмыстарға мониторинг жүргіздік. Ол жерде ашықтық мәселесі мысалы. Қазіргі күні біз ұсыныс беріп қойдық денсаулық сақтау саласына. Бұл жерде мынау емханаға келген азаматтар порталға тұрады ғой бүгінгі күні. Порталға тұрады. Бірақ сол порталдың кезектің қаншалықты жылжуын, ашықтығын қамтамасыз ету керекпіз. Бүгінгі күні біз оны зерделедік. Бұның ашықтығын жариялауы мынау жергілікті біздің емханаларға ешқандай қатысы жоқ. Оның арнайы өзіміздің мекемеміз бар екен. Сондықтан соны мынау мысалға біз ұсыныс беріп отырмыз. Сіз келдіңіз, жаңағындай кезекке тұрдыңыз порталға. Порталға мысалға қаламызда көп сал емхана кезекке тұрсаңыз, тұрып кеттіңіз. Ертеңінде немесе басқа күні келіп, жаңағы цифрлы қолтаңмен болмаса үйден отырып, ұялы телефон арқылы кіріп, кезегіңіз қаншасын тұр, және де бүгін сол емхананың қанша сол бөлім, емхананың неврология бөлімінен қанша орын босады деп көріп отыру мүмкіндігі берілсе, себебі ол халыққа ыңғайлы. Екінші жағынан бұл азаматтардың жеке жауапкершілігі. Денсаулық саласының өкілдерінің айтуы бойынша кезекке порталға тұрады, бірақ дәп кезегі келген күні ол азамат келмей қалып жатады. Себебі ауылға құдалыққа кетіп қап едім, бір қаза болып еді, жол жүріп кетіп едім, мен бүгін келе алмайтын. Ол сол күні жатпаса оған басқа адам жатады. Содан оның кезегі өтіп кетіп жатады, көрдіңіз бе? Сондай бір мәселеден кішкене мынау түсініспеушілік болып, бұл жерде осындай болып жатыр деген мәселелер туындайды. Ал былай денсаулық саласының қызметкерлері ол азаматқа хабарлап айтады екен, сіз екі күннен кейін кезегіңіз келіп қалуы мүмкін, сіз ұзамаңыз, алысқа шықпаңыз деп сондай айтады, бірақ соның өзінде жағдайлар болып жатады дейді, көрдіңіз ба? Одан кейін көрінбейтін, білмейтін мәселе болғаннан кейін ойлайды, бұлар жаңағындай өздері бір сыбайластықпен таныстарын жатқызып жатыр, біз неге жатпай жатырмыз деген, енді сырқаттанған ауырған адам жүйкесі жүйесі тозып отырған өзі сондай ойларға барады. Сондықтан ашықтық қамтамасыз ету мақсатында біз сондай ұсыныстар жасадық. Аманжол мырза, енді бұл сала бойынша жалпы осы жемқорлықтың алдын алу бойынша әлі де атқарылатын жұмыстар сіздердің тараптарыңыздан көп екендігін көріп отырмыз. Оның біршамасын келесі хабарларымызға қалдырайық. Дегенмен дәл қазіргі өзіңіздің осы мекеменің, кеңсенің жоспарларымен бөлісе кетсеңіз. Біз енді мынау жоспарлау дейді ғой, жан жақты бағыттарымыз көп біздің. Сапалы жол дегеніміз бар, мынау жол құрылыстарын бақылау, жолдың сапасын бақылау, салу,
адал жол деген бұл көлік тасымалдау саласын бақылаймыз. Одан жаңағы саналы ұрпақ деген біздің жобалық кеңсеміз бар, бұл студент жастармен жүргіземіз. Адал ұрпақ деген мектеп клубтар бар, барлық мектеп оқушылармен жұмыстар жүргіземіз. Жаңағы бизнес саласында бизнестің ашық картасы дегеніміз бар, бұл осы жаңағы осы бағыттағы жұмыстардың бәрін қарайтын жүйелі жүйелеріміз, соның аясында жұмыс жүргіземіз. Бүгінгі күні енді біз әзірге мынау еліміздегі жарияланған төтенше жағдайға байланысты онлайн форматта жұмыс істеп жатырмыз. Антикор Лайф деген жобамыз бар. Сол жерге барлық бірінші басшылар шақырып, халықпен тікелей сұхбатқа шығарып, әлеуметтік желі арқылы олардың туындап жүрген мәселеріне жауаптарын алып беріп, сондай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Алдағы уақытта біз мынау мониторинг жұмыстарын жүргіземіз. Өзіміздің ай сайын қойған жоспарларымыз бар. Мынау жемқорлық тәуекелдерін анықтау, бұл жерден басты мәселе халыққа қолайлы жағдай жасау. Мынау кеден саласы бар, мынау фитосанитария саласы бар, әлеуметтік сала бар бағытта, ең басты мынау қарапайым халықпен тікелей қатынасқа түсетін бағыттарда біз жаңағы монитор жұмыстарын жүргізіп, анықталған мәселенің кемшілігін жою немесе ұсыныс беру мәселелерін біз қарастырамыз. Одан бөлек мынау үгіт насихат жұмыстары дедік қой, мынау тәрбие жұмыстары, ойландыратын бейнероликтар, мемлекеттік қызметкерлер қандай болу керек, жалпы мынау адалдық, әділдік, парасаттылық, сенім қағидаттарын насихаттау барысында бейнероликтар, және де агенттіктің сенім телефоны бар, колл-центрі 1424 деген, соны насихаттайтын ақпараттық парақшалар жапсырып, баннерлер орнастырып, енді жан жақты бағытта ауқымды жұмыстар жүргіземіз, ары қарай жүргізу жоспарымызда бар. Бұл жерде енді біздің мына осы хабарды ашуымыздың басты мақсаты бұл жаңағы бірінші басшылықтың ашықтығын қамтамасыз ету. Аудан қала әкімдері, департамент басқарма басшыларының осы жемқорлықтың алдын алу саласында атқарып жатқан жұмыстарын халыққа мәлімдеп, және де тұрғындарға осы басшыларға тікелей сұрақ қойып, оларды мазалап жүрген мәселелер бойынша жауаптарын алуға мүмкіндік беру. Себебі бұл ашықтық бар жерде шынайылық, шындық бар дейді ғой. Сол бағытта осы бағдарламаны ары қарай жүзеге асырамыз деген ойдамыз. Аманжол мырза, көп рахмет. Бүгін студиямызға келіп, сұрақтарымызға толымды жауап бергеніңіз үшін еңбегіңіз жемісті болсын. Қадірлі көрермен, жоғарыда атап өткендей хабарымыз әлі де жалғасын табады. Жетісу жері мен күллі қазақ елі адалдық алаңына айналсын деген тілекте бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.